дарынды актердің сахнадан өзгеде екінің бірі біле бермейтін қыры жеткілікті құдекен қолына қалам алып достық әзілге сурет салғанда қылғалам шеберлерінің өзі таңғалады. Өзі салған портреттерге мінезді болмысты қаламмен қондыра қоятын. Қысқасы, актер атына зат сай өнер иесі еді. Ол кісі өте суретті әдемі салатын. Художник былайша айтқанда жақсы суретші болатын. Жазған жазуы өте әдемі. Енді анандай жазуды білмеймін мен, енді кездестірмейсің. Отбасы ошақ қасында Құдайберген Тәуекелұлы ұқыптылығымен, іске ептілігімен, шаруақор еңбеккештігімен балаларына үлгі болды. Қонақ келсе екен деп сыртқы есікке алаңдайтын көпшіл мінезі және бар. Сондықтан болар Құдайберген ағаның табалдырығын аттамаған әріптестері кемдеген. Бала немере десе Құдайберген ағаларыңыз ішкен асын жерге қоятын, балаларды еркелететін, жақсы көретін. Сахнада жарасымды әзіл айтқанымен актер отбасылық өмірде салихалы әке, зайыбына арқа сүйер азаматы бола білді. Көңіл қошы келгенде дастархан басында ұлы Еркебұланның достарын айнытпай сала қойып, отбасын күлкіге қарп ететін кездері де болған. Еркін деген бауырым бар өзім, мысалы үшін енді өзім жақын, ол да Қызылордадан. Сол Еркін туралы айтатын, мынау нағыз аральский парень ғой деп, сол Еркін бит көзін бүйтіп салған, көзін бақырайтып, Еркін бүйтіп отыр ма деп, сол көріскен кезде мен құлайтын мен сол кезде. Бәріміз күлеміз үйде. Тура салады, прям енді нүктеге тиеді. Тура салған кезде енді білмеймін, айнытпай салады.